Şevval ayı. Şevval Ramazandan keyin de Allah Tağalığa bağınuşlıqtı jalğastırudın ulı qaqpası bolıp tabıladı. Ötkeni kim Ramazanda oraza ıstap, oğan Şevval ayından 6 kümde qossa, sol 1 jıl boyu oraza ıstağanday boladı. Әрі Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осыны мына сөздермен түсіндіріп берді. Кім Рамазан айындағы оразаны ұстаса, ал бір айға 10 айдың сауабы беріледі. Әрі ораза айтынан кейін 6 күн қосса, бұл 1 жылдық оразадай болады. Бұл 6 күн оразамен сондай-ақ парыз оразасындағы жіберілген кемшіліктер де толықтырылады. Әрі хадисте айтылғандай, қиямет күніндегі есеп-хисап күнінде парыз амалдарда орын алған кемшіліктер нәпіл амалдармен жабылады. Осы 6 күн оразаны Шәуәлдің 2-ші күнінен бастауға болады. Өйткені айт күні ораза ұстау харам. Әрі осы 6 күнді мұсылман адам Шәуәл айының кез келген күндерінде де ұстаса болады. Алайда ізгі амалдардың ең жақсысы ертерек жасалатыны. Әрі ол осы күндерді арасын үзбей ұстаса да, бөліп-бөліп ұстаса да болады. Бұл мәселеде шариғат кеңдік жасаған. Әкімнің мойнында Рамазан оразасының қарыздары болса, сол мойнындағы жауапкершіліктен құтылу үшін оларды Шәуәл айында толықтыруға асықсын. Өйткені ол өзін болашақта не күтіп тұрғанын білмейді. Әрі Рамазанның қаза оразалары да осы 6 күн оразадан бұрын өтелуге тиіс. Өйткені адам осылай істесе ғана Рамазан айының оразасына Шәуәлдің 6 күнін жалғастырған болады. Бірақ Рамазан айының қаза оразасын толықтыру мен Шәуәлдің 6 күн оразасын бір ниетпен біріктіріп ұстау дұрыс емес. Өйткені ол Рамазан оразасын толықтырмайды. Алайда Шәуәлдің 6 күн оразасын әр айдың ортасында ұсталатын 3 күн оразамен біріктіріп ұстауға болады. Некелесудің жақсысы да Шәуәл айында орын алғаны. Айша анамыз Аллах оған разы болсын былай деген. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам маған Шәуәл айында үйленді. Әрі ол менімен Шәуәл айында жұбайласты. Әрі Аллах елшісінің қай әйелі ол үшін менен сүйіктірек. Ендеше Рамазан айында да, Шәуәлда да, басқа күндерде де Аллахқа бағынышылықта болуға тырыс. Хасан аль-Басри былай деген, расында Аллах тағала мумин адамның амалдарының бітуі үшін өлімнен басқа мерзім жасаған жоқ.